Алматыда да коронавирус жұқтырған науқастар қатары күн санап артып келеді. Кеше індетке шалдыққандар саны 77 деп тіркелсе, соңғы тәулікте 98 адамнан инфекция анықталып отыр. Індеттің өршуіне байланысты мегаполисте карантин шаралары күшейтіле ме? Бұл туралы білу үшін студияға қонағымызды шақырдық. Таныс болыңыздар. Дәрігер пульмонолог Абзал Малбасқанов мырза. Абзал Дүйсебекұлы, қош келдіңіз. Қош келдік. Енді жаңа ғана хабарлардан көріп өттіңіз, жалпы елімізде коронавирус жұқтыру дерегі көбейіп барады соңғы кезде. Енді Алматы қаласы науқастар жағынан көш бастап тұр екен. Неге вирус осы күн сұғанда қайта өршіп жатыр? Енді мына айта кететін жайт, осы 2020 жылы коронавирус келген кезде бұл не вирус, қайдан келген, бүкіл жер шарында болып жатты. Одан кейін қазіргі кезде енді уақыт өте анықтап қарайтын болсақ, қай елдерде бұл сұмдық өршіді? Италияны алайық, Испанияны алайық, күні ыстық мемлекеттер, Иран. Сол кезде мынандай сұрақтар да болды. Ойбай, бұл грипп сияқты болса, неге бұл ыстық елдерде болады, күн салқындағанда болмайды ма деп. Бұл жаңа инфекция болған соң, бұл өзінің табиғаттың заңдылығына сәйкес, өзінің орнын, мекенін тауып жатыр десек те болады. Қарап отырсаңыз, бізде қайғылы жағдайлар болса, 2020-да болды, 2021-де болды. Биыл тағы да күн ысып атқан соң, мына жаздың кезіне тағы да сәйкес келіп жатыр. Енді былайша айтқанда, бір емес, екі емес, үшінші рет бұл жүйелі түрде келіп жатыр десек те болады. Одан кейін жаздың кезі күн ыстықта адамдар жеңіл-желпі киініп, одан кейін той-томалақ көбейетін кез, былай-былай сыртқа қыдыру көбейетін кез. Енді мына Алматы қаласында неге көп десеңіздер, Алматы қаласында бізде жаңағы туризм деп жаңағы министр айтып кеткендей, ауылдан көп туған туысқан келеді, той-томалаққа барады. Сөйтіп, әрине, бір-бірімен жаңағы қоғам бір-бірімен тығыз араласа бастайды. Сол кезде инфекцияның таралуы жоғары болады. Демек, сіздің ойыңызша, бәрібір осы аптап ыстықта коронавирустың өршуі болады деген пайым дұрыс. Пайым болғанда былай ғой. Енді мына қазіргі кезде коронавирус бір күнде бірден ап шыға келген жоқ. Ол осыған дейін болды, бірен-саран болып отырды. Бірен-саран болып отырған кезде себебі шекара ашық, халық сыртқадай барып жатыр, ішкеде келіп жатыр, ол болып тұрды. Бірақ осы бір әсерлерге байланысты күннің ысуы әсері бар ма, нақа болмаса жаңағы той жиындардың осы маусым айының соңында көп болуына байланысты ма, бұл аурудың жиілігі өсіп кетті. Былай қарап отырсаңыз, мына той-томалақ қоғамдық ұйымдастыратын жұмыстардың көбісі осы маусым айында көп болады ғой. Соған байланысты жиілікті әрине өсіп отырады. Енді статистика бойынша 80% ол стес омикрон екен. Енді бұл штамның қауіптілігі неде? Енді бұл 80% болғанда, бұл өткенде біздің санитарлық эпидемиялық лабораторияларда зерттеген кезде 78 сынаманы тексерді. Соның 58-нің коронавирус болып, соның ішінде 16-сы омикронның жаңа мутацияға ұшыраған түрі деді. Енді стелс омикронға келетін болсақ, бұл осыдан 2 ай бұрын Қытайда адамдар шулап жатты. Қытай мемлекетінде көп зарарсыздандыру шараларын жүргізді. Бірақ 2020-дағыдай немесе 2019 жылғыдай Қытайда ондай жағдайлар болған жоқ. Және де біздің осы биылда ақпан айында осы 2022 жылдың омикрон штамы келіп еді ғой. Сол кезде де әйтеуір алдындағы дүмпулерге қарағанда аз дүмпу ретінде өтіп кетті. Сонда былай қарап отырсақ, инфекция төмендеген кезде бірден түсіп кетпейді, біртіндеп төмен түсіп отырады. Барлық инфекцияның бұған дейін коронавирус демей-ақ өзінің өршитін кезі болады. Жыл сайын коронавирус келген бұрында жаздың кезінде менингококктық инфекция өршитін кезі болатындығын, одан кейін жаңағы кор дейміз, басқа инфекциялардың өршіп тұратын кезі болады. Бұл сол себептен қазіргі кезде коронавирусты бұрынғыдай білмейді емес, қазір білеміз, қай жерден, қалай жұғатынын, қалай қорғану керек екенін білеміз. Оны қазір қарапайым халықтың өзі коронавирус жайлы тіпті мықты біледі десек те болады. Өзімізді үйретіп жіберуге де дайын тұрады. Сол себептен сабыр сақтау керек, қорқыныш үрей ұстамау керек. Бұл күндерде өтеді кетеді, тек қана өзімізге байланысты, басқа біреуге емес. Өзіміз егерде жаңағы сақтық шараларын ұстап жүрсек, бетпердемізді киіп, уақытша дүние ғой. Қайтадан шамалы алшақтық сақтап, екпе салмағандар екпе салдырсақ,
сөйгізе бәрі ретке келді деп ойлаймын. Балалар арасында ма, жоқ әлде ересек арасында көп тарап жатыр ма қазір? Жоқ, енді қазір көп жағдайда енді ересектер ғой. Жаңа айтып кеткен жағдайда осыған байланысты да көбінесе ересек, жаңа репродуктивті жастар арасында. Әрине, ауырып жатқандардың енді мағлұматы бойынша көбінесе бұл жаңа вакцина алмаған, осы уақытқа дейін екпе алуға денсаулығының мүмкіншілігі жетпеген кісілер, иммунитеттері әлсіреген кісілер, солар көп жағдайда ауырып жатыр. Егде жастағы кісілер. Иә, егде жастағылар. Бірақ тасымалдайтын кім? Тағы да сол қоғамда жиі тығыз араласатын жастарымыз. Бас санитар дәрігер мегаполистің, яғни Алматы қаласының сары аймаққа жақындап қалды деді. Қалай ойлайсыз, карантиндік шаралар күшейтілуі мүмкін бе? Әрине, егер де осы деммен кете беретін болса, тез-тез өршіп, онда енгізген жөн болады ғой. Себебі аузы күйген үрлеп шетті. Сол 2020-да, 2021-де біресе локдаунды енгіздік, одан кейін тоқтаттық, одан кейін қайтадан енгізуге мәжбүр болдық. Оның барлығы адамның өмірін сақтап қалу үшін ғой. Ондай жағдайдан бет аулақ қылсын. Сары аймаққа жетсек те, соншалықты қатты локдаунға барамыз деп ойламаймын өз басым. Сол себептен бұл тағы да өзімізге байланысты. Өзіміз сақтық шаралары сақтасақ, сары аймаққа да, қызыл аймаққа да тіпті жетпейміз. Тез арада шығып өтіп кетеміз. Жаңа айтып өттіңіз ғой, енді Қытайда да біраз дүмпулер болды осы соңғы кезде коронавирусқа қатысты деп. Ол жерде де стелс омикрон ба өршіген? Иә, өзі стелс омикрон болды ғой. Демек, стелс омикрон жеңіл өтеді. Жеңіл өткенде қалай десек екен, осы уақытпен біраз адамдар бізде халық екпе алды. Иммунитет ақпараттандырды ағзалары. Одан кейін де ауырғандары бар, әйтеуір бір ақпарат қалды. Әрине, бұл жерде коронавирустен кейін адамда нақты мәңгілік иммунитет қалмайды ақпарат. Өйткені ағза әрқашан жаңарып отырған соң ай сайын ақпарат азая береді. Сол себептен жаңағы екпен салып отырған дұрыс болады. Енді қарап отырсаңыз, осы уақытқа дейін былтырдан бері тып-тыныш жүріп келдік. Енді мына соңғы ревакцинациядан кейін осы 2021-дің қараша айының соңы мен желтоқсан айының басы болды ғой, жарты жылдай өтіп кетті. Қалай вакцинаның әсері азая бастаған кезде мына коронавирус қайтадан бас көтере қойды. Қарап отырсаңыз, байланыс осы да. Осы уақытта енді айтатын едік қой, адамдар ауырып болғаннан кейін де үш айдан кейін вакцина салдырған дұрыс, егер де денсаулығы мүмкіндігі кеп тұрса. Себебі біз бұл вирусқа не бермеуіміз керек, мүмкіндік бермеуіміз керек. Неге осы апрельде, майда, Қытайда немесе басқа да Шығыс Азия мемлекеттерінде вирус өршіп жатқан кезде бізде ондай вирус болмады? Себебі біздің ағза ақпаратты жақсы болды. Енді қазір алдыңда алған екпеден арасы алшақтаған сайын ағзаның иммунитеті де әлсірей бастайды бұл вирусқа. Сол кезде бұл басын көтере бастайды. Енді сіздің ойыңызша, біз бустерлық доза деп айтып жатамыз ғой, қазір бізде үш доза ғой бар, иә? Бірінші, екінші және үшінші, иә? Жоқ, негізі бірінші, екінші салынады. Ревакцина кезінде үшінші доза салдырса болады. Енді тағы да төртінші болуы мүмкін бе? Төртінші болған кезде вакцинаның түрлеріне байланысты. Мына басында салған кезде ақпараттандыру вирустың, жас Спутникті айттық, Файзерді айттық, барлығының өзінің жақсы жақтары бар. Мен әрдайым да айтып отырам, енді Қазақстандық өнімде жаңағы Казбаққа келетін болсақ, Казбақта бұның жаңағы геномы толық сақталған вакцина, ондай зиянды әсерлері болған да жоқ, анықталған да жоқ, тек қана жақсы нәтижелер көрсетті. Сол себептен бұл вирустың қанша өзгергенмен де бұның ата тегі сол вирустың геномында болады ғой. Соны салған адамдар одан зиян көрмейді. Енді былай қарайтын болсақ, коронавирусқа дейін бізде жаңа грипп А болды, грипп Б болды. Соған арнайы жылда жаңағы адамдар ерікті түрде бар өздері екпе алатын еді. Оны ешкім дау көтермейтін де, шу да көтермейтін, алғысы келген адам алатын деген. Қазіргі мына вакциналарда солай секілді. Ал енді қазіргі кезде вакцинада бір жерде тұрып жатқан жоқ, ертең тағы да жаңалықтар шығады. Мына себебі бұл мутацияға ұшырап жатқаннан кейін осы мутацияға қарсы тұратын екпелер де арнайы шығады. Не үшін жаңа Казбақты айтып жатырмын, мына Казбақтың өндірушілерімен алдында бір сұхбаттасып қалған кезімізде бұлар тағы да жаңа түрлерін шығарып жатырық деген. Новыйдан шыққан мутацияларына біз соған қарсы екпелер дайындап жатырмыз деп. Сонда қарап отырсаңыз, олар дамуын тоқтатып, мутациясын тоқтатпаса, біз де өзіміз дамуымызды тоқтатпауымыз керек. Адамдарда сол себептен вирус кетті, бұрынғы өмірге қайтып келдік, қайтадан жүре берсек деген болмайды. Босасуға болмайды. Иә,
Tarihtan sabah alımız gerek. Sol tarihtan sabah alıp, kazır kezde bir əri getse, bir ay korganıp jüre tursak, kayttan, karapayım öbürge kosılıp kedemiz. Көктемде дүниежүзүлүк денсаулык сактоо уюму осы коронавирус кайтадан өршүйт деген экен. Демек, рас болуп отур го. Я, энди барлык элде бирден өршүмөйт го. Ар түрлүү жагдайларга байланышты. Ауа райын жагдайы бар, экономиканын жагдайы бар, тыгыз мисалы карап отурсак, эмне үчүн кайта-кайта Кытайды алабыз? Сол Кытайдан чыккан бир дүйнө го бул. Одан кийин халкыда тыгыз. Одан кийин эмне үчүн ал жерде мисалы Стелса микрон күйүп кетти? Бул кишилердин жаңа жылдары бизде жаңа жыл кай кезде? Биз аны Совет үкмөтүнөн үйрөнүп калганбыз. Жаңа жыл желтоксан айы бүтөт, январь айы басталган кезде. Күн суук кезде. Иә, күн суук кезде халыктар бири-бирин тыгыз жыйналат, көрсөт, сол кезде аурулардын жели көрүшүп кетет. Бизде солай болду. Ол кезде Кытай элинде тынч болду. Бул одан кийин жана акпан айында бул кишилерде Кытай халкында жаңа жылдары болду го. Мейрамдар болду, бири-бирин көрсүү көп болду. Сол кезде булар да көрүшүдө. Қарап отсаңыз. Бізде енді қазір енді қазақтың тойы бітпесін дейміз ғой, әрқашанда өзі көңілді жүрген жақсы көретін халықпыз, әрқашанда көңіліміз жадырап. Сол себептен енді қазір жастар үйленіп жатыр, тағы да басқа тойларын жасап жатыр. 2 жыл бойы ысырып қойған дүниелер бар. Соның бәрін атқарып жатқаннан кейін де бұның бір әсері тиеді. Жақсы, рахмет Абзал мырза, уақытыңызды бөліп, бүгін өз ақпарыңызбен бөліскеніңіз үшін. Құрметті көрермен, естеріңізге тағы бір мәрте сала кетейін. Бүгін бізде студияда қонақта болған дәрігер-пульмонолог Абзал Малбасқанов мырза.